Бізде жаңа оқу жылы, жаңа сабақ, жаңа кітап. Сол үшін мен жаңа кітаптарымды қазір көрсетемін. Математиканы әр бетте жаңа кітап болып ауысады. Бұл жерде бізде математика, үшінші сынып. Бұл жерде жаратылыстану, бұл да үшінші сынып. Қараңыздаршы, жаратылыстану қалай өзгерген. Так, бізде қазақ, бұл бізде русский язык, орыс тілі. Бірақ орыс тілі қатты өзгерген жоқ особо, бірақ нақтылары өзгерді орыс тілі. Бұл бізде қазақ тілі, қазақ тілі де өзгерді. Болды осымен, достар. Қалған кітаптар қайда? Әдебиетті оқуда апай жетпей қалды, сол үшін ертең береді осы кітаптар. Дәптерің орындадың ба? Кәне, үй жұмысын тексеріп жүрейік. Қайталау болған ба? Иә. 1000 килограмм 100 центнер бола ма екен сонда? Иә. 1 центнер қанша килограмм? 1 центнер 10 килограмм. Иә. Апай тексермепті ғой. Апай тексермеді бүгін, 1 сентябрьде. Жақсы, сәттілік, балам. Иә.